Қайырлы күн. Бүгін біз Адай күйінің 3-ші бөлігін, яғни соңғы бөлігін үйренетін боламыз. Екі бөлігін жақсылап қайталадыңыздар, жаттап алдыңыздар деп үміттенемін. Келесі енді 3-ші бөлімге өтеміз. 3-ші бөліміміз бізде 5-те 7-тен басталады. Яғни бұл бізде 26-шы қатар. Кеттік. 5-те 7 және 7-9-ға 3 қағыс алма кезек ойнаймыз жылдам. Келесі бізде 10-да 8, яғни үстінде 8-ге, астында 10-ға түсеміз. Осылай дәл бір перне сырғып. Жоғары, жоғары, алма кезек, жоғары, жоғары. Алма кезек 3 қағыс және 10-да 10, жоғары, жоғары. Тағы да қайталаймыз. 10-10 жоғары. Келесі бізде 7-де 10, яғни былай ауысамыз. Үстіңгі шекте бірінші саусақ, астыңғы шекте төртінші саусақ 10. 3 қағыс алма кезек жылдам, 8-8 жоғары, 7 тағы да алма кезек және 8-8 жоғары. Келесі енді 7-де 3 қағыс, келесі 10-да 10 енді жоғары, жоғары. 8-де 10 алма кезек және 10-да 10 жоғары, жоғары. Келесі 7 тағы да 10-да 7 алма кезек, 8, 10-да 8 жоғары, жоғары. Тағы да дәл осылай қайталаймыз. 8, 8. Келесі бізде 9-да 7, яғни үстінде 7, астында 9. Алма кезек. Келесі 10-ға ауысамыз, астында жоғары, жоғары. Тағы дәл осылай қайталаймыз. 10, 10. Келесі бізде 7-де 7. 3 қағыс алма кезек. 9, 9 жоғары. Қайталаймыз. 5-те 7, алма кезек 3 қағыс, 7-7 жоғары, 5-те 7 алма кезек, 10-да 7 жоғары, жоғары, 9-да 7 алма кезек, және 10-да 7 жоғары, жоғары, және 7-де 7, келесі қатарымыз бізде алма кезек, 9-да 7 жоғары, жоғары. Қайталаймыз. Келесі бізде 5-те 7, 3 қағыс алма кезек, 7-де 7 жоғары. Келесі бізде енді 5, 7, 7, 5, 7, 7. Бір қағыстан. Келесі бізде 5, 9, 9, 9, 3 қағыс жоғары. Келесі бізде 5-те 7 төмен, 2 жоғары, 3 жоғары, және 2 жоғары қайтадан. Келесі бізде 5-те 5, алма кезек, 7, 7 төмен жоғары. Келесі 2-де 0, 4 қағыс. 7-де 7 төмен, 10-да 7 жоғары, 9-да 7 төмен жоғары, 5-те 7 төмен, 2 жоғары, 3-те 3 жоғары, және 2 үсті ашып қайтадан жоғары. Келесі бізде 5-те 5, яғни осыны қайталаймыз. 7, 7, 2, 2, 2, енді ашық соңғы қағыс. Және 2, 0, 2, 0, 2, 0, 2, 2, 2, үстіңгі шек 2, 2-де 2, 3, 2, 3 қайта алма кезек тартамыз. 2, 2, 2, үстін жабамыз және қайталаймыз. Және соңғы қағыс ашық және 2, 0, 2, 0, 2, 0, 2, 2, 2, 0 және 2 деп аяқтаймыз. Яғни соңғы тағы тартайын, соңғы қатарды. Осымен біздің Адай күйіміз